Assalomu alaykum. Hurmatli Uznagach biyogimiz ko'rermenlari. Mana qiyimizga jarti soat balenbay vaqtimizni yo'qotib o'tirib qarangizlarchi. Mana bitib sug'aruv, mana jalqovning jumisi bo'lsa-da, boshida o'ta keramat jumis bo'lib boshlanib edi-ku endi. Endi o'sib kela, yurene kela, mana bizning vaqtimizga kirib tur. Alloh xolasa мүлдем басқа не жасайтын боламыз, оны көрсетеміз алда. Міне мына суғарудың өзі жаңа автоматизированный. Одан кейін мына ысып кетеді ау, қалай болады ау деп уайымдамайтын басқа түрін ойлап таптық, зенс арқылы, зенгеннің арқасында дейін. Мінекей. Видеомыз ұнаса оны көрсетеміз иншалла. Видеомыз ұнаса каналымызға тіркеліп, лайктарыңыз басып, қолдай отырыңыздар. Әр қазағым жалғызым, әр қазақстандық жалғызым деп қазақтың жігіттері мен қазақстандық кісілерді қолдай отырыңыздар. Мінекей. Мынаған қазір жарты сағат уақытымыз кетті. Біз бұл жарты сағат уақытымызды бұл жерге босқа сырап қылғанша, жарты сағат уақытымызды краникті ашық қойып, сол жарты сағат кемінде Құран оқысақ, қандай нұр үстіне нұр болатынын көрдіңіз бе? Бұл да былай ауыр жұмыс емес міне, жалқаудың жұмысы. Бірақ біздің уақытымызға кіріп тұр да. Біздің уақытымыз енді мысалы басқа да шаруаларымыз бар. Анау мынау мен қолымыз тимей қалып жатады ғой. Сондықтан міне сол жарты сағатымызды міне мынаны суғарған жарты сағатымызды сол Құранға арнасақ иншалла. Краникімізді аша саламыз да, мынау суғарылып бітем дегенше мысалы жарты сағат, бір сағат енді бәлкім өзі біледі ғой, уже краникті ашып болғаннан кейін қанша уақыт суғарсаңыз да өзіңіз білесіз. Сол уақытты оданша жаңағы Құранға арнап, Құранымызды оқысақ нұр үстіне нұр емес па? Халқым айтыңызшы. Қазақша переводы болсын, арабшасы болсын, әйтеуір кім қандай тілді біледі, жаңағы оқыса осыған арнап мысалы уақытын. Керемет деп ойлаймын өз пікірім. Жақсы, ассалаумағалейкум. Алла екі өмірдің жақсылығын нәсіп етсін баршамызға. Қазақтардың дені сау болсын, бай болсын әр қазағым. Бай адамның Құранға деген уақыты қалады. Ризығы іздеп жүрген жүре бермейді. Ризығы болады иншалла. Содан кейін ол уже Құранға көңіл бөле бастайды. Ризығы бар, не істейді енді, уақыты бар. Қалады да Құран оқи бастайды. Бұл өз пікірімді қолдасаңыздар, каналымызға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Астына пікірлеріңіз қалдырып отырыңыздар. Бай адам мен шаруа адамның Құран оқу несі қалай болады? Мысалы мен өзім таксистпін. Қазір мен Құран оқиын ба, жоқ таксовать етіп жаңағы бала шағам ризық несібесін табам ба? Ал если мен ризық несібем бай болып тұрсам, мысалға бай болып тұрсам, ақшам бар, ризық несібем бар, жаңағы мен уже Құранға көңілімді бөліп Құран оқитын едім да, өз пікірім. Ал ассалаумағалейкум. Болашақта өте пайдалы немен көрсететін боламыз. Каналымызға тіркеліп келесі соңғы 10 видеомыздан Алла қаласа деп айтайын, 10-15 видеомыздан соңғы осыдан ары қарай сол нені көрсететін боламыз.